Так, бәріңе сәлем, сіздермен мен Нұрка, я достар. Короче, бүгін менің оқушы өмірлерімді жалғастыратын боламын. Достар, яғни сіздер менің стримдарыма мән бермей, оқушы өмірді қадағалап отырыңыздар. Давайте, достар. Шай пішінелерді алыңыздар, қызық болады деп ойлаймын. Давайте, үшінші сезон басталатын болады. Давай. Так, сағатты қарау керек. Часында боласың, но не плястик осыныс. Так, қарайын сағатты, так. Ей, ебать, так. Ебать, 9 кетіп отыр ғой сағат. Бар тез сабағыма бару керек, ё-моё. Кешігемін ғой қазір. Бүгін новый мектеп қой қазір ше, ауылдамын енді. Так, барайын енді мектепке, ән тұр. Жақын екен ше. Менің жанымда. Ана жақта супермаркет бәрі бар. Так. Тук-тук-тук, кіруге бола ма? Я, кір тез. Все. Так, Неге шығып жүрсің? Бар отыр деген орныңа. Все, қазір. Так, так, что там? Ой, что там деп келдім. Так, так, что там не болды енді? Сен, короче, сен маған бүгін нені берсеңші, документіңді кіруге. Сен бізге кіру үшін әлі документін беру керексің ғой әлі. Есімің кім? Нұр. Так, сен есімің Нұрко ғой, иә? А, иә. Так, сізге так, так, міне. Осы ана жақта документ бәрі бар. Так, все. Ертең кел сабаққа. А, ертең бе? Иә, иә, бар ана жерде кітаптарды алып тұр, кітап тұр, соны аласың. А, так, все, мына жақта так, кітапқа. Опа, опа, опа. Дұрыс, мыналарды ауыстырып алайын. Так, все, ауыстырып алдым. Так, все, давай ертең келіп. Ойбай. Давай, сау болыңыз. Ертең келіп. Ой, анаң, апай, сау болыңыз, короче. Оф, все, әрең шықтық қой, ё-моё. Так, ё-моё, ана. Е, братишка, бергеші. Маған айтып отырсың ба? Е, саған айтқанда басқа біреу көріп тұрсың ба? Не болды? Е, конкретно ақшалар қойып тастаған немесе ауылда бүкіл тұрғын болып саған жабылып кетеміз. Не айтып тұрсыңдар? Е, Қазбек, нормально, обещай конкретно. Жүрсін. Паразам ба? Паразам кеш ал. Жүр. Е, е, жаты. Айрам қазір оңбаған. На, на, ем. Біртүрлі олар. Жаты. Кеше ғана келіп, жат. Чё там? Өзің ғой және әңгіме айтып тұрған. Е, қазір конкретно бәріміз жұмылып жағып кетеміз саған. Давай да көрсет ал. Е, жаты етесі. Мұғалім көріп қоймасын. На, на. Е, на саған ұйықтатамын сені. Жаты, қашып бара. Е, мама, айтып берем. Кеше, мам, бар, құрыш, жоқ. Талдыған Бар екен ғой, өздері жабыс. Ей, кеше, тупойлар. Итеріп өзінше, ё-моё. Бір жыныма тиіп бір. Бәрі бір жыныма тиіп кетті ғой. Так, мен мына жаққа заттарымды салып қоя салайын. Так, ё-моё, ана мұғалім көріп қоймаса екен. Көріп қойса маған хана. Так, супермаркетке барып бірдеңе сатып аламын деп қағаз что-то ашып. Е, керілмей жүрші сен. Қуады екен ғой. Мына ауыл қуады негізі. Кеше ғана келіп едім. Так. Так, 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 бірдеңе мына жақтан так заттар. Так, не алсам болады екен? Борщ сатып алсам ба екен? Или сорпа? Борщ, бірақ ішкім келмейді, сол үшін сорпа ішемін. Так, бізде бұлар барлығы төрт не ғой? Төртеу қыламын енді. Все. Так, все. Қар тоятын болды. Так, давай, так. Е, братишка, береші. Ё-моё, бәрі братишка болып кетті ме? Не ақылды? Е, не болды? Неге мен маған сындырып кеткенсің? Ё-моё, надоел дос. Так, паразама сен да. Е, кеш ал. Е, не? Шошқа басып бергеш бер. Мұны дәу Спанч Боб беги. На. На, есек. Сен де айтасың да, жылайсың. На, есек. На, ана жақта мұғалім қарап тұрмасын так. Жатай. Сен неғып жатпайсың? А, так, на саған. На. Все, жат. Сен не қарап тұрсың? Кете бер. Не бер, бәрі жабылып. Қазір көрсетемін мен бұларға. Так. Мына отыр бет, анау 39 ма барып. Қазір бір мешімді алайын. Бұл да емес па? Так, санамай. Так, тоқта. А, бұл бітті қақпашы. Так, көрсететін едім немесе оңбағандар. Жылдандырып тұтты ғой адам, ё-моё. Бірдеңке киіп алып, бәрі жабылып. Так, ертеңгі сабаққа дайындалу керек енді. Так, мынау бита палка, палка, палкамен өлтіремін оларды. Ручкам бар, так, бәрі шабылсам, палка басып қойып боламыз. Тоқта, сағатыма біреу звондап отыр ғой, так. Сағатыма кім звондап отыр? Сағат сутка сияқты негізі. Так, алло. Так, сен, ну-ка, сен мектепке кел. Так, сука, барам. Так, не болып қалды екен? Кітабымды алып кете салайыншы. Не всякий, но несиямды алып кете салайын енді. Өзімнің ең мықты қорғанысыма келеді осы. Бірақ мен мұғалім жатпаймын енді, бірақ шыныма тиген деп өлтіремін осы. Так, сәлем, сәлем. Так, мамамды қойып барайыншы тез. Так, кіруге бола ма? Кір тез, кір. Все, ё-моё, айқайлап бергенде сразу. Так, не болды? Е, сен не мектептің айналасында не төбелесіп жүрсің, а? Маған ертең ата-аналарың бекер. Ё-моё, проблемада проблема кіре берді ғой. Так, Сен менің баламды сындырып кеттің оңбаған. Сен сол үшін маған 10 000 теңге қарызсың, түсіндің ба? Бірақ сен 10 000 теңге беретін болсаң, сен бірақ та анаңды шақыртпай ақ қой. Так, окей, так. Так, ё-моё, мұғалім жеті жылдандырып бір. Міне біреу, екеу, үшеу, так, төртеу, бесеу, так. Мә, жете ғой. Иә, иә, жетеді, кір, бар кет. Все. Проблема болып кете берді ғой, мынадай. Номер ше, ана есек жетеді, айырамын. Е, қара бер, е. Оңбаған десе. Қара бер, е. Оңбаған қара тез. Мә саған, беге. Не, не өздерің айттым ғой сендерге. Оңбаған десе. Беге. Е, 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 атпа, атпа сен. Е, әлі артыңда мұғалім қарап тұр. Өтірік алдамай қойып. Былай қараймыз, саңғырап басыңа ата аламын. Тығып, бір жеріңе тығып жүріңдер ана заттарын. Не қатырып тұрсыңдар? Қысым тез, тупойлар. Так. Мой оқушы өмірі жаман болып кете берді. Өмірі солай ғой. Бір оқушы боламыз, қаладағы өмір по-любому ар төбелеспен бітеді. Білеміз ғой. Мынандай ауылдың жительдері де қуат негізі. Мынандай салып тастау керек енді заттарын бәрін. Байға теңеп мен даже. Бәрін алып бір борышын жеп алайыншы деп. Қарным ашып тұр. Ана борщ не деген тәтті. Все, так. Қатайып кетті барлығы. Так. Ұйықтайшы, короче. Жатайын. Так, достар, видео ұнады ма? Лайк басамыз, арнамызға тіркелеміз. Так, достар, бірақ та бізде қателіктер болды, көп болды. Бірақ та, достар, оған мән бермей, ютубта видеоны қарап отыра берейік, достар. Давайте, достар, келесі бөлімін 10 лайктан кейін, немесе жоқ, достар, 2 лайктан кейін келесі бөлімін шығаратын боламын. Давайте, достар, пока-пока.